Инновациялық дамудың негізі ғылымның үлесінде. Бұл жолдау жүктеген басты міндет. Бүгін Қазақ-Британ техникалық университетінің ғылыми кеңесі бас қосты. Дамыған 30 елдің қатарынан көріну үшін алдымен жастарды мұнай химия саласына көптеп тарту қажет. Кеңеске қатысқандар осы жиынға ерекше мән беруге келісіп, тарқасты. Қазір президенттің тағы бір үлкен қойып отырған мақсаты ол мынау автомобильдер шығару. Мысалы, Қостанайда автомобиль шығарып атыр, неде Өскеменде шығарып атыр. Оның барлығы лицензияменен келген белгілі үлкен автомобиль шығаратын компаниялардың техникасы ғой. Ал енді соған біздің өзіміздің мамандарымыз да өз үлесін қосып, ертеңгі күні Қазақстанның да жаңағыдай автомобиль шыққаны дұрыс деп ойлаймын.